Біздің көміртегін пайдалануымыз бен оның салдары мәдениет, өнеркәсіп, тұтыну мен тасымалдау және басқа да факторлар негізінде ерекшеленеді. Біз өмір сүретін орта көміртегіге аса тәуелді. Егер біз көміртегі газының эмиссиясын толық тоқтатуға бел болсақ, онда әлемдегі өнеркәсіп, ауыл шаруашылық пен көлік жүйесі істен шығар еді. Парниктік газдарды бақылау мақсатында үкіметтер көміртегі эмиссиясын шектеуге келісті. Көміртегі газының эмиссиясын қысқартудан басқа тағы да екі әдіс бар. Оны компаниялар немесе үкімет қолдана алады. Мәселен, көміртегі эмиссиясы үшін ақы төлеу, яғни өнеркәсіп орындары өндірістен шығатын парниктік газдарды азайту үшін түрлі қайта қалпына келетін энергия көздерін дамытуды қаржыландыру керек. Екінші әдіс – көміртегі квоталарын саудалау. Яғни көміртегіні шамадан тыс шығаратын өндіруші, оны аз шығаратын тараппен саудаласады. Нәтижесінде, үлкен өндіруші қажет көміртегін аз өндіретін тараптан сатып алады. Көміртегі эмиссиясы үшін ақы төлеу мен оны саудалау әдісін қолдамайтындар да бар. Олар бұл әдіс шамадан тыс ластаушылар үшін тиімді деп есептейді. Енді біреулері көміртегі эмиссиясын шектеу көмір секілді энергия көздеріне тәуелді, дамушы елдер үшін тиімсіз деп санайды. Олар дамушы елдердің қайта қалпына келтіруге немесе саудаласуға жағдай жоқ екенін алға тартады. Ұзақ мерзімдегі ең тиімді шешім көміртегі газының эмиссиясын қысқарту. Бірақ ол үшін алдымен балама, яғни зиянсыз энергия көздерін пайдалануымыз қажет.